Астана халықаралық университетінің педагогикалық колледжінің 95 жылдығына орай қазақ күресінен республикалық турнир өтті. Бұл сынға алыстағы Атырау мен Ақтаудан жалпы саны 7 колледж командалар қатысты. Аталмыш бәсекенің бір ерекшелігі алғашқы рет қазақ күресінен командалық микс сайысындағы арулар бақсынады. Аралас командалық жарыста әр топ 4 ұл және 3 қыздан жасақталған турнир командалық жүйе бойынша өтті. Сол себептен де әр балуанның жеңісі маңызды болды. Тартысқа толы болған боз кілем белдесулерінің қорытындысы бойынша Тараз қаласынан келген Парасат колледжінің командасы бірінші орын алды. Күміс Астана халықаралық университетінің педагогикалық колледжіне, қола Алматы мемлекеттік гуманитарлық педагогикалық колледж балуандарына бұйырды. Бұқаралық спортты дәріптеу дамытуға сай бүгінгі біз колледжде осы физкультура спорт бойынша даярлайтын мамандықтарды спортқа баулып, оның ішінде біздің ұлттық елімізге әлемге шыққан қазақ күресін дәріптеу насихаттау аясында өткізіліп отырған үлкен шарамыз.